Бәріңізге сәлем. Бүгінгі сабақта біз осы шейповый слойларға толық тоқталып кететін боламыз. Олай болса, кеттік. Бірінші ректанглге басамыз. Shape создавать етеміз. Shift бассаңыз сізге толық төртбұрышты shape создавать етіп береді. Ctrl-Alt Home, Ctrl-Home. Біз цветін өзгерте аламыз оның. Осы жерден цветі, егер цветін өзгерткіңіз келсе, бізде shape белгіленіп тұру керек. Размерін өзгертеміз осылай. Енді біз оның ішіне кірсек, мысалы, былай стрелкаларды ашып, Contents, Rectangle пазға барсақ, біз оның размерін өзгертеміз. Және де бізде мына жерде шынжырдың иконкасы тұр, оны алып тастасаңыз, сіз размерін осылай екі жақтан да өзгерте аласыз. Так, енді Position, ол позициясы. Roundness дегеніміз бізде округленность. Егер округленностьті біз жылжыта беретін болсақ, мына жерде бізде мыңда мың деп өзгертіп қояйық. Тік төртбұрыш болу үшін да. Енді roundnessті біз жылжыта беретін болсақ, біздің шейпіміз, төртбұрыштымыз кругқа айналады. Осылай. Және бұған анимация жасауға болады. Бірінші секундқа барайық. Мына жерде roundness 545-те тұра берсін. Home'ды басамыз 0-ші секундқа бару үшін, және бізге мына жерге 0 деп жазу керек. Сол кезде бізде анимация былай болады. Және stroke деген обводкасын настройкасы. Осылай. Енді бұны өшіріп тастайық. Келесі бізде round rectangle, бұл бізде округленный углы бар тік төртбұрыш, және оның айырмашылығы тік төртбұрыштен біз осылай создавать етіп жатырып, мышканы жібермей, мышканың колесигін айналдыратын болсақ, округленностьті өзгертуге болады осылай. Және оны ішіне кіріп өзгертуге болады, мысалы. Осылай тұр, бізде rectangle'ның ішіне кіреміз. Rectangle path, roundness. Жаңағыдай анимация жасауға болады тоже. Келесі бізде ellipse. Обычный ellipse. Оның ішінде размері мен position өзгерте аламыз. Келесі бізде polygon tool. Осылай создавать етіп алайық. Оның ішінде polygon star деген бассаңыз, бізге жұлдыз шағылып береді. Мына жерде points деген ұштары, мысалы 6 бұрыш, 7, 10 бұрыш деп қойып беруге болады, және круг айналдырып жүруге болады. Осылай позициясы, rotation өзгертуге болады, размері, және оның да округленностьін өзгертуге болады осылай. Stroke обводка, fill, stroke рамкасы, fill деген цветі. Келесі бізде Star Tools создавать етейік осылай. Және бұның настройкаларына кірсек, points то же самое жағдай. Жұлдызша осылай. Біз мына жерде stroke'ты алып тастайық, мысалы. Осылай. Және де бізге позициясы, rotation, осындай параметрлерін өзгертуге болады. Осылай. Неше түрлі фигуралар жасап шығаруға болады. Және бұған да анимация жасау болады. Бірінші секундқа қоямыз, осылай. 0-ге барамыз. Осылай. Осылай анимация жасауға болады. Осымен барлығы түсінікті деп ойлаймын. Каналға тіркеліп, маған қолдау көрсетіп кетулерін сұраймын. Келесі сабақта кездескенше.